Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бүгін біз инертті газдардың тобына жататын ең соңғы бейметалды қарастырайық, яғни радон. Радонның енді периодтық жүйедегі орнын қарайтын болсақ, ол 6-шы периодта 18-ші топта орналасқан, атомдық номері 86 және салыстырмалық атомдық массасы 222. Енді радонның атом құрылысына келетін болсақ, онда 86 протон, 86 электрон және оның электронды конфигурациясының формасы бұл жерде берілген. Сыртқы қабаты толық, тұрақты, бірақ бұл радиоактивті ядро. Кеңістікте орналасулар жеке түрде, яғни жеке болады, молекула түспейді, әлсіз ван дер Валлис күштермен ғана байланысқан. Оның 3 изотопы бар, яғни радон 222, 220, 219. Ең тұрақты, ол ең ұзақ өмір сүретін радон 222, ал қысқа өмір сүретін 219. Радонның барлық изотоптары да радиоактивті болып келеді. Оны радонды 1900 жылы неміс ғалымы Фридрих Эрнст Берн ашқан болатын. Алғашында оны радий эманациясы деп атаған. Табиғатта ол уран мен радийдің ыдырауы нәтижесінде топырақта, тау жыныстарында түзіледі. Ол жер астында ауаны бөліп шығарады. Радон арнайы алынбайды, ол радиоактивті элементтердің ыдырауына табиғи жолмен түзіледі. Және оның қасиетіне келетін болсақ, түссіз, иіссіз, дәмсіз, ауадан ауыр радиоактивті. Ол инертті газ болғандықтан реакцияға сирек түседі, кейбір жағдайда мысалы фтормен қосылыс түзуі мүмкін. Радонның қосылысы өте аз, мысалы радон фторидті. Қолданылуына келетін болсақ, радон шектеулі түрде қолданылады. Ол медицинада, сәулелік терапияда, ісік ауруларын емдеу кезінде және ғылымда радиоактивті зерттеулерде ғана қолданылады. Радон негізі ең ауыр инертті газ, ол көзге көрінбейді, иісі жоқ, үй жертөлелерінде жиналуы мүмкін. Радон өкпе қатерлі ісіктерінің себептерінің бірі. Жалпы радонмен жұмыс өте қауіпті, арнайы қорғаныс қажет, желдететін жерде жұмыс жасау керек және радиациядан қорғану қажет. Радон болашағы үшін негізі медицинада, радиациялық зерттеулерде, геологияларда қолданыла беріледі. Бүгінгі сабақ бойынша сұрақтарыңыз болса жаза кетіңіздер және үстемеде берілген тест тапсырмаларды орындауды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет.